Елімізде үстел теннисіне деген қызығушылық бүгінде артқан. Оның бірден бір дәлелі аталмыш спорт түрінен өтетін жарыстардың көбеюі. Соның бірі Шымкент қаласында басталды. Суперлиганың бұл үшінші кезеңі. Біз жақында чемпионат Азияға қатысты Қазақстанның құрамасы. Ол жарыста жақсы результаттар көрсетті. Командалық ойында бірінші қазір жас ойыншылар қатысқаннан кейін қазір бірінші рет Қазақстан командасы 12-ші орында болды. Чемпионатта жеңіс үшін Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан командалары таласқа түседі. Қатысушылардың жалпы саны 50-ден асады. Арасында ел намысын әлемдік бәсекелерде қорғап жүрген жерлестеріміз де бар. Шымкент қаласының олимпиада резервін даярлау орталығының құрама командасы бар. Ол құрамада қазір жақсы мүмкіндіктер бар. Сондықтан біз өзіміз жалпы есепте бірінші орында болады деген үміттеміз. Спортшыларды жақсы дайындық жасадық. Спортшыларымыз сақадай сай. Барлығы 4 кезеңнен тұратын суперлига жеңімпаздары Алматы қаласында анықталады. Және дәл сол жарыс нәтижесінде 3 миллион теңгенің иегерлері анықталмақ.